Павлодарда белгісіз біреулер 21 жастағы қала тұрғынын ұрлап кетті. Оқиға 25 күні кешке болған. Таксиге отырған жігітті 3 адам келіп, Лада Приора көлігіне күшпен отырғызып алып кеткен. Оқиға орнына дереу жеткен полиция такси жүргізушісінің айтуымен көліктің бағыт-бағдарын анықтап іздеу салды. В результате проведения комплекса оперативно-розыскных мероприятий. Нәтижесінде күдіктілер келесі күні көршілес Қарағанды облысының аумағында ұсталды. Полиция 2000-2001 жылдары туған 4 күдікті адамды ұстады. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 125-ші бабы 2-ші тармағы 1-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Істің мән-жайы мен себептері анықталып жатыр. По данному факту начато досудебное расследование по статье 125 части 2 пункта 1 Уголовного кодекса Республики Казахстан. Обстоятельства и причины совершения данного преступления устанавливаются.